Салем, құрметті көрермен, бұл хит бала фэмили бағдарламасы, және де мен Нара Батырхан, менің жиенім Ботанай. Бүгін өте қызықты бағдарламада сұхбат береміз деп ойлаймын. Сіздерге қызық болса, біз бастайық. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Енді бала тәрбиесімен мен айналысам, үйде отырып шықпайым, дама хозяйкам деп айта алмаймын, ол өтірік болып кетеді, себебі мен съемкада жүремін. А бала тәрбиесімен өзінің анасы, Ботанайдың анасы Лаура айналысады. Және де апасы бар, атасы бар үйде, менің ағам бар, туған ағам бар. Яғни бізде негізі үйде адамдар көп. Мысық бар, ит бар, бәріміз тәрбиемен айналысамыз, бір-біріміздің тәрбиемізбен. Солай. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Бала тәрбиесіндегі үш қағида, енді үш қағида деп айтпай қойын, ең бастысы бала тәрбиесінде ол оның қызығушылығымен бөлісу, яғни баланың не қалайтынын түсіну, көбінесе жоқ деп айтпау, мысалы баламен бала болып ойнау, кейде мысалы бір нәрсені сұраған кезде қатты ұрсып емес, дұрыстап түсіндіре білу деген сияқты. Мысалы менің ұстанатын жаңағы бала тәрбиесінде бағытым осындай деп айтсам болады, себебі мен жиеніммен кішкентай кезден мен өзім қарадым, себебі съемкаға бармай жатып, өгізден съемка басталған жоқ. Ботанай қазір мысалы 9-да, 9 жыл бұрын ен туылған кезде қарайтын, көмектесетінмін. Сол кезде кәдімгідей бала болып, ойнап, ойыншықтармен кәдімгідей жатып, күліп, сондайды жақсы көремін негізінде. Себебі өзімнің ішімде де мен баламын. Ботанайға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Қазіргі таңда барынша уақыт бөлуге тырысамын, бірақ ботанайлар өздері бөлек тұрады. Біз мен әкешемен бөлек тұрамын, қазір өздері үй алды, сол жаққа көшіп кетті жақын арада. Ал оған дейін съемкадан келген кезде міндетті түрде бір сағат болсын ойнауға тырысамыз, телевизор көреміз, мультиктар көреміз, ойын ойнаймыз. Особенно біздің Ботанай слайм ойнаған жақсы көреді. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Баланың дамуына ойыншықтың әсері әрине бар, егер де ол ойыншық айтады ғой, мына кішкене мысалы сандарға байланысты, мысалы алфавит буква бар, бірақ енді кейде бір страшный ойыншықтарды көрген кезде ойлайсың, қандай ниетпен жасалған ойыншықтар деп. Бірақ дегенмен де бір айта кететін зат, менің ойымша балаға ең бастысы телефон, мына телефон қатты миына әсер ететін сияқты. Себебі қазір енді өкінішке орай балалардың барлығында TikTok бар, Instagram бар, неше түрлі ойындар бар, атыс бар деген сияқты. Ол әрине адамның кішкентай баланың психологиясына әсер етеді. Сондықтан да мен кішкене ойыншыққа қарай дұрыс болады деген ойдамын. Себебі телефонды кішкене аздап сатуға тырысамыз, бірақ енді ботына келетін намайды ондайды. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Енді біздің үйдің жанында дүкендер бар. Жаңа айттым ғой, слайм деген зат, қазір енді кішкентай балалар түсінетін шығар, аналар түсінеді. Слайм деген зат біздің үйде кәдімгідей музей жасауға болады. Ең бастысы Ботанайға слайм болса болды. Ойыншықты сол жақтан аламыз, үлкен сауда орталықтарынан аламыз. Қазір ең бастысы бұрынғыдай емес, енді бір көп ойыншық алып ойнау, жаңағы КамАЗ-ларды алып ойнау ондай емес. Ең бастысы пластилин, слайм болса болды. Басқа шен керек емес. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Енді қазір сапасына қарап бүкіл ойыншықтың барлығы өте қымбат тұрғыда деп айта алмаймын. Кейде болады, мысалы сыйлыққа береді, оның бағасын сұрамайсың ғой, сен қанша қалдың, ойнатпаймын баламды деген сияқты. Бірақ дегенмен де әрине сапасына қарау керек, себебі егер де ол бағасы төмен болса, мүмкін ағзаға өзінің кері әсерін тигізуі мүмкін. Мысалы Қытайда жасалған мысалы кейбір ойыншықтарда бір иістер шығады кейде мысалы. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Тістеп дәмін былай деп. Лучше мороженое дала. Аха. Балалық шақта не есте қалған ойыншығыңыз? Ой, қандай күшті сұрақ. Менің бала кезімде қазір жылап жүремін. Бала кезімде Жанара деген үлкен ойыншығым болатын. Ол кезде оның бойы менің бойыммен сияқты болатын. Қазір кәдімгі баланың. Сол кезде Жанара деген ойыншықпен мен тастамай күнде ойнайтынмын. Содан кейін бір күні сол ойыншықты біреуге бере салып, жаңағыдай мен қатты жылағаным бар. Ең есімде қалған ойыншығым сол Жанара болатын. Жанара, егер сен қазір мені көріп отырсаң, біреудің қолында мүмкін отырған шығарсың, бүйтіп мен сені сағындым. Бірге ойнайық.
Коржик есімді кейіпкер қандай мультфильмде? Коржик есімді мультфильм... Қандай мультфильмде ол? Коржик? Коржик. Корж, карамелька и компот. Бұнандай мультик-та. Қандай аты? Три кота. Вайнер деген кім? Вайнер деген қызықты видеоларды түсіретін, жизаларды түсіретін адамдар. Бұл менің апкем. Слайм дегеніміз не? Чтобы он мыжды, ойнады, и он мен немене қызық болшын. Шрек мультфильмінде есектің ғашығы кім болды? Дракон. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Мен білмейм бұл. А, мен білем, Қошқар мен Теке. Мәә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 ә
Отанайдың сүйікті тағамы. Гамбургер. Котлет. Спире. Отанайдың сүйікті ойыншығы. Ойыншық слайм. Кукла, которая пультом управления жүрет. Отанайдың сүйікті мультфильмі. Спанч Боб. Ну, әпке біреуінен была права Спанч Боб, да. Отанайдың сүйікті ертегісі. А, не, красная шапочка. Сүйікті ертегім жоқ. Ботанайдың ең тәтті сөзі. Акос. Ботанайдың үйдегі жақын досы. Үйдегі ең жақын досы ол Лаки. Бағдаулет. Ботанайдың көп тыңдайтын әні. Эльза! Снова слышу этшоп. А. Муана, холодное сердце, мультфильмдегі өлеңдер. Типа полюбила парня на Манила. Ботанайдың ең көп айтатын сөзі. Көп сөйтеді негізінде. Ну, купили мне слайм. Мама, чка. Ботанай бос уақытын қалай өткізеді? Бос уақытын милкамен, өзім мысығымен и телефонда. Тамашымда, потом телевизор алайым. Менің отбасым. Ал біз қаз Ботана екеміз, өзіміздің фантазиямыздағы суретті саламыз. Менің ойымша қызықты суреттер шығатын сияқты, сосын біз сол суреттерді қорғайтын боламыз. Не үшін салғанымызды? Кеттік па? Ботана үш бастып кетті. Достар, біз өзіміздің суретімізді салып біттік. Енді мен бір пейзаж салып отырған жоқ, мойлып қабаңыздар, салған суретім екен мынандай. Бұл менің ең сүйікті суреттерімнің бірі. Кішкентай кезімнен бастап, мен осы қоянды 5 секундта салатын. Енді қаз фломастер болғаны ешін бойып кішкене өтірі әдемін сүрет салып отырмын негізінде. Бірақ 5 жасынан бастап, осы қоянды 28 жасыма дейін мен миллион рет салған шығармын. Бірен сурет салып берлесе, мен осы қоянды салам. Не үшін салым? Себебі бұл сурет менің бала шағымның бір бейнесі. Естеліктер өте көп бұл қоянмен. Сондан да осында сурет салдым. Ботақан, енді сен көрсет қанай сурет салғанымды. Бұл персонаж Кош Карамелька Компот, Три Кота, Аты Карамелька, Мысықтарға жақсы көремін мені, так что қыздарға жақсы көремін, олдарының кабельке жақсы көремін, так что мен аңсалдым. Еще мен мысықтарға чем болып жақсы көремін, еще... Сен мысығың бар, я? Я аты Мелка, итім де бар аты Лакось. Ну, Лаки верне, но Мелкось пен Лакось еркелетем сүйт. Пайдалы кеңес. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетіп қалды. Ал дәл қазір мен өзімнің енді пікірімді айтып кетсем, кеңесімді айтып кетсем, қазір жас отбасылар өте көп балалы болып жатқан, Аллаға шүкір. Енді менің жиенім болғандықтан сіңілдерім өте көп.
Ең бастысы, бала тәрбиесінде ол бетін қақпай өсіру. Мысалы, мені кішкентай кезімнен бастап, менің бойымдағы талантымды әкешем көрген кезде, ешқашан бетінен қағып, сен өз мамандығың бойынша жұмыс істемейсің, сен әнші болмайсың, актриса болмайсың деген сөз ешқашан айтылмаған. Кішкентай кезімнен бастап, әкешем қолда, сені қандай шешім болсын, біз сені әрқашан қолдаймыз, алға, тек қана алға деп, әрқашан мені жаңа бір белестерді бағындыруға кәдімгідей қолдайтын. Сондықтан да, құрметті көрермендер, ең бастысы балаларыңызды шын жақсы көріңіздер, олардың сөздерін естіңіздер, ұрыспаңыздар ешқашан, ақылмен түсіндіріңіздер, және де баламен бала болып ойнауға тырысыңыздар. Себебі әр адам өзінің ішінде, жан дүниесінде бала. Ал бағдарламаның соңында, мінекей бұтына де дайындалып отыр, ақырындап бұйырса тәуелсіздік күні келіп жатыр, үлкен мереке, үлкен мейрам, сол мерекеге қатысты Ботанай өзінің өлең жолдарын сіздерге жолдаса. Ал мархабат кеттік. Тәуелсіздік, қақаман сарин, тәуелсіздік сенсіз сыйым, мен қымбат, басымызға баға жетпес, бердім бақ, кемелденіп келемін, мен бақытты балашақтан, болашақтан қол бұлғап, келесім. Мен тәуелсіздік Қазақстанның үркені, мен жаңа күн, жаңа дәуір, желкені. Мен кешегі арыстардың арманы, жарқын өмір еркін, өмір ертені. Бәрекелді, еліміз әрқашан аман, жұртымыз тыныш болсын. Сау болыңыздар! Сау болыңыздар де! Сау болыңыздар! Сау болыңыздар!